Келесі кезек Қуаныш Шарман Павлодар облысы. Нұрислам Әбділ Ақмола облысына. Жастар бірге. Байша сүйгөдім, қатылдағым келіп тұр, жамбыл менгенен жырындай, лапылдағым келіп тұр, ақсудың тойлып жағасын, алаштың атын саласын, дәріптеп жатқан ерлер бой, бақылдағым келіп тұр. О, жатсын бай жұртым қабыл алып, қамыры ортап түбімнің, қазыналы қапалға қанатын жайып кеп қалған, Ертіспен баян дейтұғын қаршыға сенім тұрдың. Шоншорман мәшкүр жүсіппен Исадан қалған үніңмін. Балбық бейдің алдына, Алатаудың бауырына арқадан келген. Ұлың мұндайы, айы, айы. Ол армысын жақсы үнірді сағынғандар. Айтыстың алаңынан Дүбірлеген қойларын құтты болсын сарада яқын туған қалың заңдар. Өз өкімнен берейін өлең сауып, қиқылап отырудан жаңылмаңдар. Қалыңға байым, Нұрислам інішегім, ал бүгін айтарыңды ағыңнан жар. Бұл қалып аузымыздан шыққан сөзден ішімізде не жатыр бәрін барлар. Екеуімізде арқаның баласы едіп, қаролеңге құмарлық қанымнан бар. Жұмқылып бірімізді бірімізге, дейді ме жарқылдандар, жалындандар. Екеуімізге қарсылас шықпай қалдау, жері жоқ жеті судай ауылдан дәл. Бір өліп бірі қалсын, дейді мәлде бір мекеннен кеп тұрған бауыр жандар. Саған деген ағадал жанымдандар. Сараға бас бостандық алып берген тарихта бір жан салдайын арымдар бар. Сол бір жанның өзіндей болмасақ та көзіндей көріп бізді қабылдаңдар райы. Оу, сарадай саңлағымды ән қылайын, сусағанды өлеңге қандырайын. Ертістен алып ұшқан жырдың құсын, ақсудың айдынына қондырайын. Ағайын пейіліңді көрсетші бір, қазақилық қалпыңа балбырайын. Әлиястай жақсының ауылына дәм айдап алып берді жаңғылайын. Арқаны алқымдап тұр ызғарлы біз, жетісудың жыл екен ауылы дәйім. Мен солай жылы жаққа жол сап келдім, саңқылдап сарадардай әнсіз.
сап келдім, бірақ күндің ыстығын емес едім, құшағыңның ыстығын аңсап келдім айым. Оу, әлі ешкім танымайтын атағымда, Нұр-Исламда ер отыр қатарымда. Республикалық айтысқа тұңғыш кепті, ендеше сәтті болсын сапарымда. Ағайын бір қол соғып демеп қойшы, жатсынып жас баланы қапағылма. Кешеден бері өзі абыржып жүр, адасып кеп қалғандай қатамында. Екі өзі бақырайып алақтайды, өзінің жүрмегендей отанында. Балғынбектің жүзіне көп қарады, бір нәрсе көрінгендей сақалында. Түніменен толғатып ұйықтамады, отырарын біле алмай жатарында. Жандарбек пен жалғастар айтыс бастап, дүбірлетіп кетті ғой шаһарында. Айнұр менен сырымда өтті жаңа, өздерінің бабында мақамында. Соны көріп бұл тіпті сасып қалып, кеме шығып отыр ғой шапанында. Оу, костюммен төрін допқан сақынаның, ал бауырым абыржымай атың амын. Тамаша айтыс жасап кетейікші, тамсандырып ақсудың атырабын. Ақын сара жайында жырлай отыр, бар болса азынауға оқығанын. Бұл айтыс болғаннан сен, болғаннан соң тілмен жұмыс, жұмысыңның ақсатпай осы жағын айын. Бере тұрғын. Шапаныңды қалдырып, опықты жем. Мұна жерде өлердей боп отырмын. Шешіп қане десеңші шапаныңды, жомарттығын көрейін керек өдің. Сен сараң болғаның мен жұртым жомар. Еліме ек артам мен осы күн. Ақсуым астыма ап бермесе де, шапан жауыз берер деп отырмын. Қалжын ғой атан демес, шапан демес, ақ батан қалғалы деп отырмын. Айқай, ағам кері бұғымын. Сүйімбай жамбыл кенен, сүлейдерім, ала сармас алатау кермейіғым. Осы ер сарақынды топқа қосқан, бес күн тарап он күн өріп ел бұрымын. Сайын Мұратбектің атырабы, өзінің қалап кеткен төрбейдің. Бұның бәрі жетсі өз перзентің, өлеңнің айдап келдің мен дүйірін. Асан қайғы жер жұмақ атап кеткен, сен су аман бұсың жер ұйығымай қайға. Ай, ай, ай.
болған естелімен. Еш көлместің қойнауында болып өткен тарихты сап кетейін естелімен. Салмұхандай жаманға қорқып берген, қорқып бер сараның ұзатылған, сара қыздың ұзатылған естелімен. Арқадағы бір жан бабам араша түсемін деп кептеніне саңлақпен айтысып сарамыздың саула бер деп дұғай. Саубасына саула бер дептеніне бұн естіген сондағы қалың найман намысланып найзағайдай кетпеді мен. Сол бір жанның ерден келіп тұрмын, сұрап келгем жоқ өткеніме. Менің бабам болмаса кім біледі сарақын танылар мес жеткенеген. Алдарыңа кеп қалдым құлындайын, құн сұрамай бабамның еткеніне. Сара жұрты сараңдық жасай қоймас, салбыржанның кеп отқан шөпшегіне айқайға. Көрсетейін кел жанасын. Біздерді орыстанған дейтіндердің өзгертіп біргетейін көз қарасын. Көк көздердің кесепті ортасынан көп кебір, көп кебір көтерейін сөз бағасын. Танытып кетпедесін қалды қорған асқақты бар қадағыл өз бабасын. Екеумізді әдейі жұптаған қой өздері тырнасын деп өз жарасын. Қуаныш мәлім боқтыр анық тұлған. Мешіт десе де иман боп істеген мен, еңбегін жоқ екен ғой қарық тұлған. Мешітте істейді деген аты ғана, жүрген жері қуаныштың сауық тұлман. Өз асаба тойларды басқаратын, жаттан сөзбен жұртың жалықтырған. Әншілігін көрдіңдер жаңа ғана, тыңдарман құлақтарды қанықтырған. Айтысы әншілікке ауып тұрған. Үйдегі жеңгемізде әнші дейді, өніне тыңдарманын зарықтырған. Сен өзі өнер жатқан болды екенсің, амалыңнан ағасы қауып қылған. Сен өзі молда демес, ақын демес, коммерсант екенсің ғой барып тұрған. Шашпайсам баш. Сарай еді сараңды қылмас дейді. Бақтыңды тілейсің бастан таймас. Маманбайдың ауылына кеп отырсың, жұртының жанарында жас жай қалмас. Сондықтан да бауырым саспағайсың, таныс емес деп ешкім тастай салмас. Сарасын ұлықтаған ұлағат деп салбыржанның ұрпағын бос қайтармаса ел. Осылай тырқатайын бауырыма, жырымның шомылдырып жауынына. Саудагер молдасың деп тырқатады әзіл айтқан адамсың қауымыма. Сен мені саудагер деп не қыласың Алатаудың келгенде бауырына? Өзі ғашық болғанда өзі болыс, жалғанның аты кеткен жарымына.
бүгінгі саудагердің тұбатасы Тұрысбектің келгенде ауылына ел. Ай, ай. Оу, әншімін, әннің туын желбір еткен, ақынмын өлең сөзін мөлдір еткен, сегіз қырлы бір сырлы бабалардың қалдырған жолын жалғап келдім етпен. Ақындықтан артық деп әншілігі сен мені ала бермей енді беттен. Бұрынғы ақындардың көп сәнші әндері жан жүректі елжіреткен, әйтпесе кенендердің әндерінің сөздерін біреу жазып берді деппен. Айы, айы, айы. Сүйінбаймын, жаппылмын, жарқылдап сөйлеп бергенде тыңдаушымды таңғылдым. Батырлығымды сұрасаң қабанбаймын, бөлекпін. Қытайменен алысып, қалмақменен шабысып, қылыштың жүзін қаңғылдым. Әншілігімді сұрасаң дәнештен қалған даңғылмын. Шешендігімді сұрасаң қабыл исаменен бөлдіріп, шырайым сөздің келдіріп, талайды естен таңдырдым. Көсемдігімді сұрасаң қайырылсыз жылқы бақтырған, қайғысыз ұйқы ұйықтатқан, шашылған жұртын жинаған, тыныш бір заман сыйлаған, астанадай айбынды Нұрсұлтан дейтін алғырмын. Домбырамды қолға алып, қол ішінде толғанып, ақсуға келіп қалыппын, айдауы мені қандырдың. Айы, айы. Жандыртуға келген соң ол жыр сарайын, шабытымды несіне тұмшалайын. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Ауылына келгенде ол айтақымдай ағамыздың әніне бір салайын. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Головкинді Альварес соққыларды тақап ап, сөйтсем оның тағы да допингті қолданып кетіпті ғой атағап. Допинг неге негізі, допингті негізі ақындарда татада, допингі ақындың сіздер ұрған шапалар. Қайдайдым, қайдайдым, қайдайдым. Осындай мен бауырым бұрындарда сені танып отырмын, бүгін зорға. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Болдасың деп сен мені сөз қыласың, болда көрсем қозатын жымың бар ма. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Оның рас иманды серік қылдым, қызметімді мешітте берік қылдым. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Өзім ақын болғанда өзім молда мұфтияттың атынан келіп тұрмын. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Тарихта атын қалдырған сары ақын мен Салбіржан, ұрпақтарым солардың жеті суға алдырған, жеті суда болып жатыр рухани жаңғырған. Қайдайдым, қайдайдым, қайдайдым. Асаба деп тіліңді сұққанда сен, ондағы бір өнер ғой құптау көрсең. Қайдайдым, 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 қайдайдым. Көтеріліп қызуың кетеді екен, өзіңде жоқ нәрсені жұрттан көрсең. қайдайдым, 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 қайдайдым. Асаба деп молда деп сынайды екен ағасын, ел алдында осылай түсірмекші бағасын. Айналайын бауырым, мен де сендей болғанмын, сен де мендей боласың, не нәрсеге көп күлсең соған ұқсап қаласың. Қайдайдым. Қуансам деп бұлалапты бауырым, сөз айтады сірән ақты. Біздерді сынап отса түсінемін, шымсып сөйлеп күлдіріп жырақ атты. Үйткені маман
жылқы жеген ғой. Мініздеп отыратын тиянақты, театрда қызмет қылып жүрген, бірақ ол қызметті ұнамапты. Біреуді қатты сынап қойды мекен. Бір жерде бұл жерде мұна ұзақ шыдамапты. Содан соң театрды тастай салып, мектепте мұғалім боп шыға қапты. Мен жүрсем көмінердің басын қосып, бұл бауырым әр нәрсені қуалапты. Өзі бала болса да бала оққан, ал ұстазым сөйлей ғой, ұлағатты айы. Жұмысты тастап кетті деп қоясың. Тағатын таппадың да басқаданын. Театрдан мен кетіп қалсамдағы театр танушылықты тастамадым. Тастап кеткен адамдарды айтқан кезде бақырайтып көзіңді ашқарағын. Мен айтпай тастап кеткен қашқындарды айт, ақшасын жымқырып ап астананың. Қаншама қашып кеткен адамдар бар, халықтың ұрлап жүрген ақшаларын. Мен олардан қараған дарқымын ғой, көзіңді бақырайтып ашқарағым. Еңбектеген жерімді тастасам да, еңбек еткен жерімді тастасам да, еңбектеген жерімді тастамадым ай. Ау, молдеке сөзіме дем беріңіз. Құлашты оңды солды сермедіңіз. Балаға бала сабақ беріп жүр деп, миығыңнан бір қарап тердедіңіз. Жас болса іске дейді айып бекен, балаларға білімді бергеніміз. Дегенмен түсінейін қуанышлай, ағайын бұл отырған пенделіміз. Бұл бала медреседе оққан жігіт, осы жайға ғанекей дем беріңіз. Балаға медресеге бала берген қазақ біледі, ұмытып қазақтағы өнгеніміз. Бұл баланың ертісендік алыс күйегі мендіктеп белгілі қой бергеніміз. Ұстаз есендесінде шатыласын болып жүрген жоқ ол біздің ермегіміз. Немене ұстаз есен, есіңе түсіп тұрма, кезінде шыбық деген жерлеріңіз айы. Аяқ қойшы. Жақсы, алыстан келген меймандар болғаннан кейін кішкене еркіндік алып көрсетемін деп уақыт бердік. Бағасын берейік.